Жас маман болашаққа бас қадам. Осындай айдармен Шымкентте жас педагогтар байқау өтіп жатыр. Бәсі басын байқауды өткізудегі басты мақсат жас ұстаздарды мектеп атты кеменің кемеңгер тұлғасына айналдыру. Бұл сайыста ұстаздар бар өнерін ортаға салып, жан жақты қырынан танылды. Жарыс жолына жігерлене шыққан жас мамандар әуелі өздерін таныстырды. Өмірін бала оқытып, бақытта бұға арнағандарды сахна төрі саңғырынан танытты. Бүгінгі байқауға қатысудағы басты мақсатым заман талабына сай жастардың білім беру саласында қалыспайтын көрсету, олардың білімді екенін және де көп деген жаңартылған технологияларды меңгергенін көрсетіп таныстыру. Нұрсұлтан Мұзаппаров тарих пәнінің мұғалімі. Жас маман ұстаздар шеберханасы аталып кеткен оңтүстік Қазақстан педагогикалық мемлекеттік университетінің түлегі. Бәсі басын байқауда барын салып күш сынасқан Нұрсұлтанның өнері көпшілік қауымды тәнті етті. Осы бүгінгі жас мамандар сайысына сынға түсуге бүгін кеп қалдық. Жарыс өте жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Жалпы жарыстан алған әсерім, жалпы қатысушылармен танысып, жаңа достар, жаңа таныстар тауып отырмын. Жас маман бұл 21-ші ғасыр болғаннан кейін инновациялық технологияларды жетік меңгерген, жаңашылдықты жатсынбайтын, жалпы болашақ алдындағы жауапкершілікті сезіне білген адам ғана. Мен жас маман бұл қазіргі заманға лайық жас маман болады деп сенемін. Визит карточкасы, педагогикалық жағдаяттар және өнерлінің өрсіген байқау шарттар осы аталған үш кезеңнен тұрады. Ал үкілеп үміт арқалаған үміткерлер 58 мектептің ішінен іріктелген сақа мамандар. 160-шы бұйрықтың негізінде бізде әрбір мұғалім келген жас маман мектеп бітіріп келгеннен кейін 3 жылға дейін жас маман болып саналады. Оған арнайы мектептегі санаттары бар мұғалімдер тәлімгер болып тағайындалады. Бұл бастау мектеп алдында болса, ары қарай осы тәлімгерлерді, яғни сол жас мамандарға әдістемелік көмек беру барысында біздің әдістемелік орталық сүйемелдейді. Пәнаралық байланыстарды қалай жүргізу керек, яғни ата-анаменен байланысы, оқушыменен байланысы, ұстаздармен байланысы, міне осы бойынша алып баратқан жұмыстардың барлығының нәтижесін, байқауын, оларға берілетін мотивацияларын өздерінің қоғамдағы маман білікті ұстаз болып қалыптасуына атқарылатын іс-шаралар. Әр кезеңнің тапсырмасын қазылар алқасы ең жоғарғы бал 10 ұпаймен бағалады. Жарыс жолына шыққан жас мамандардың кәсібилігі жаңаша идеялармен ұсынылды. Бұл ұстаздардың жаңартылған білім мазмұнын игеруімен тығыз байланысты. Ал 100-ден жүйрік шыққандар үздік жас маман атанып, түрлі дәрежедегі дипломдармен марапатталмақ. Гүлсінат Қалмырзағызы, Айбек Бекбау, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.